Әр тұрғынның өз таңдауы болу керек. Депутат Айдос Сарым тұрғын үйді басқару формаларына қатысты осындай пікір білдірді. Бұл туралы ол Алматыда өткен парламент мәжілісі жандағы қоғамдық палатаның көшпелі отырысында айтты. Мәжіліс депутаты Айдос Сарым бастаған қоғамдық палата мүшелері қала тұрғындарымен кездесіп, меншік иелері бірлестігінің мәселелерін талқылады. Кей тұрғындар пәтер иелерінің кооперативін қолдаса, енді біреулер меншік иелері бірлестігін қолдайды. Алайда көпшілік тұрғын үйді басқару формасы қандай болса да, мәселе төраға мен тұрғындардың өзіне байланысты дейді. У нас было до этого КСК. Бұған дейін біздің үйімізде пик формасы болған, кейін мипке өттік. Бірақ төрағамыз орнында қалды, сондықтан аса қатты айырмашылықты сезінгеніміз жоқ. Менің ойымша, қандай форма болмасын, төраға өз ісіне адал ұқыпты болса, ешқандай мәселе болмайды ғой. Тұрғындар да өзіне жауапкершілік алу керек. Тұрғындардың өтініштерін ескере отырып, мәжіліс тиісті заңнамаға түзету әзірлегенін хабарлаған болатын. Соған сәйкес пәтер иелерінің кооперативі тұрғын үйді басқару формаларының бірі ретінде қалмақ. Себебі осы күнге дейін пәтерлердің 90%-ке жуығы пәтер иелері оперативнің қызметін алып келген. Халықтың таңдауы бірінші орында дейді депутаттар. Әр бірі сол пәтер иелерінің кооперативін құратын болады. Месеж керісінше жағы меншік иелерінің бірлестігін құратын болады деген сияқты. Әр үйдің өзінің таңдауы, әр тұрғынның өзінің таңдауы болу керек. Екіншіден сөзсіз қоғамның өзінің белсенділігі керек. Бізде мынадай бір немқұрайлық бар. Мен таңдадым, енді сен жаса деген сияқты. Жоқ, ол бәрімізді араласуымыз керек, бәрімізді осыған белсенді түрде қарауымыз керек. Қоғамдық палатаның көшпелі отырысында тұрғындар да өз ұсыныстарын айтты. Халық қалаулары бұл мәселені жан-жақты қарастырып, ортақ тиімді шешімге келетіндерін жеткізді. Айта кету керек, бұл талқылаулар күзге дейін жалғасады. Мөлдір Жақан, Әсет Еленбаев, Астана Таймс, Алматы.